Көрермен, бұл баспанаға бағыт бағдарламасы және эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Өткен жылы бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 47 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініп, 4415 қазақстандық отбасының тұрғын үй мәселесі шешілген. Бұған қоса тағы 183 отбасы несиелері бойынша мақұлдау алды. Биыл бақытты отбасы бағдарламасы сәуірде басталады. Биыл қанша адам бұл тұрғын үй бағдарламасымен баспаналы болады? Бағдарлама шарттарында өзгерістер бар ма? Бүгін біз осы сауалдардың жауабын анықтаймыз. Ал халықтан сауал бөлімінде елімізде биыл бірінші сыныпқа баратын оқушыларға құжат қабылдаудың тәртібі қалай қашан басталатыны жайында толық ақпарат береміз. Олай болса, экран алдына жақынырақ келіңіздер. Алдағы жарты сағатта ұсынылатын пайдалы ақпарат мамандар кеңесі тек өздеріңізге арналады. Бүгінгі тақырыптарға сай сұрақтарыңыз бен пікірлеріңіз болса, экранның төменгі жағында көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. Сондай-ақ WhatsApp нөмірі мен Instagram әлеуметтік желісіндегі баспанаға бағыт парақшасы да сіздер үшін күні-түні қызмет көрсетуге әзір. Ендеше бағдарламамызды бастайық. Биыл отбасы банкінің бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 5000-ға жуық қазақстандық отбасының тұрғын үй мәселесі шешілмек. Өздеріңіз білетіндей, бақытты отбасы жеңілдетілген бағдарламасы 2019 жылдың шілдесінен бастап, арнайы санаттағы азаматтар үшін жылдық 2%-пен іске қосылған болатын. Бұл елбасының өзі бастамашы болған, аз қамтамасыз етілген көп балалы отбасыларға ұсынылған теңдессіз қолдау болып табылады. Биыл осымен 3-ші жыл әлеуметтік маңызы зор бұл бағдарлама одан әрі жалғасын табады. Сәуір айында басталатын бақытты отбасы бағдарламасында жергілікті әкімдікте көп балалы отбасы, толық емес отбасы немесе мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасы санаттарының біреуі бойынша баспана кезегіне тіркелген отбасылар қатыса алады. Табысы төмен отбасыларға тұрғын үй сатып алуға арналған несиелендіру бағдарламасы биыл да несие беру шарттарын өзгертпейді. Бағдарлама баспана кезегінде тіркелген отбасыларға 2%-тік мөлшерлемемен несие береді. Бастапқы жарнасы 10% және несиені 20 жылға дейін рәсімдеуге болады. Нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасының бағыты саналатын бақытты отбасы арқылы баспаналы боламын дегендерге мүмкіндік қаңтар айынан бастап арта түсті. Табысы төмен отбасыларға тұрғын үй сатып алуға арналған несиелендіру бағдарламасы бойынша салымшылардың табыс шегі ұлғайтылды. Мәселен, енді бақытты отбасы бағдарламасы бойынша отбасының әрбір мүшесінің соңғы 6 айдағы табысы айына 3,1 ең төменгі күнкөріс деңгейінен, яғни 106336 теңгеден аспауы керек. Бұрын бұл меже 2 ең төменгі күнкөріс деңгейінен аспайтын. Осылайша бұған дейін осы талапқа сай келмеген отбасылар осы жылы бағдарламаға қатысып, қоныс тойын тойлай алады. Енді мен жаңа ғана минималды күнкөріс деңгейін айтып өттім. Бізде 2020 жылы минималды күнкөріс деңгейі 2021-ден бастап артты, 34302 теңге. Бұл бізде жазып алсаңыздар да болады. 1 МКД деп қоям. МКД бізде бір минималды күнкөріс деңгейі. Және де мен айттым жаңа бақытты отбасы аясында бір жанға 3,1 МКД. 3,1 МКД. Дәл осыны мен 34302 теңгеге көбейтемін. 34302. 3,1-ді көбейтеміз 34302 теңге. Міне. Жаңа айтқан 106336 теңге шықты. Енді қараңыздар, бұл адам басына табыс осынша теңгеден аспау керек. Егер де сіз, мысалға, жалғыз басты ана делік, өзі бар, және де оның бір баласы бар. Отбасы мүшелерінде 2 адам бар, және де 2-ні біз не істейміз? 106336 теңгеге көбейтеміз. 106336-ні 2-ге көбейтсек, 212672 теңге шығады. Яғни, жалғыз басты ана үйдің кезегінде тұрды, кезек келді, арғарай направление деп жатамыз ғой, бағыт бағдарын алғаннан кейін қағазын қасында оның, яғни жаңа айтқандай бір баласы болатын болса, оның табысы 212672 теңгеден аспау керек.
қолға алатын табысы. Біз білеміз, қандайда бір жалақыдан зейнетақы аударымдары аударылып жатады, одан кейін әлеуметтік аударымдар бар, сонымен қатар медициналық сақтандыру қорына да ақша аударады, яғни соның барлығын алып тасталғаннан кейін бар, қолға түсетін табыс 212672 теңгеден ол екі адамға аспау керек. Ал егерде сол жалғыз басты анамыз айлығы 250 мың теңге болатын болса, өкінішке қарай бұл бағдарламаның талаптарына сәйкес келмейді деген сөз. Ол кезде бұл кезекте тұрған жан бақытты отбасын ойламай 7-20-25 немесе баспана хит бағдарламалары арқылы бастапқы жарна 20%-ын төлеу арқылы үй алуға мүмкіндігі бар. Бұл енді мен екі адамның мысалын келтірдім. Егер де отбасы мүшелерінде мәселен 6 жан болатын болса, әйелі, күйеуі, көп балалы отбасы 4 баласы бар делік, сәйкесінше 106336 теңгені біз не істейміз? 6-ға көбейтеміз. 106336-ны 6-ға көбейтетін болсақ, 638000 теңге. 016, ия. Енді қараңыздар. Бұл 6 адамның табысы бұдан аспаса. Көп адамдар, көрермендеріміз шатасып сұрап жатады. Сонда біз 6 адам тұрамыз, бұндай айлық бізде жоқ қой деп жатады. Жоқ, бұл жерде максимум шегі 638000 теңге. Ал егер де сіз, мәселен, айлық табысыңыз 42500 теңге болса, бұл бағдарлама аясында өтінім беруге болады, бірақ сіздің айлық табысыңыз жетпейді, сәйкесінше банк сізден екі адам сұрайды. Екі адам дегеніміз ол кепіл болатын, сол заемщик деп жатамыз ғой. Екі адам міндетті түрде керек. Бұл жерде ол кез келген екі адам, ол мейлі сіздің жақын досыңыз, құрбыңыз, немесе көршіңіз де болуы мүмкін, немесе туысыңыз, иә? Сондықтан екі адамды гарант ретінде алуға болады. Ал егер де сізде ешқандай да бір табыс болмайтын болса, өкінішке қарай бұл бағдарлама арқылы кезек келіп тұрса да, кезектің жылы сәйкес келіп тұрса да, сіз бұл бағдарламамен үй ала алмайтыныңызды ескерткім келеді. Құрметті көрермен, осы ретте тағы да бір қайталап өткім келеді. Бақытты отбасы бағдарламасына қатысу үшін баспанаға мұқтаж отбасы ретінде әкімдікте кезекте тұруыңыз шарт. Бұдан бөлек өз атыңызда және бірге тұратын отбасы мүшелерінің атында да баспана болмауы тиіс. Сондай-ақ Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау және Атырауда қарыздың ең жоғарғы сомасы өткен жылды да 15 миллион теңге деп көрсетілген, қалған өңірлерде 10 миллион теңге. Бақытты отбасы бағдарламасымен не сатып алуға болады? Жаңа салынған үйдегі пәтер, қолданыстағы, яғни вторичка деп жатам, сонымен қатар жер үйді де алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Баспана әкімдікте кезекте тұрған өңірден ғана беріледі. Дәл қазір бақытты отбасы бағдарламасы бойынша шаңырақты болған Абат Қошқаровтың бақытты отбасына әріптесім Нұрболат Жаңабергенұлы құттықтап қайтқан еді. Бейне материалға кезек берейік. Ғазиз Қошқарұлы Алматы облысына қарасты Жалтыркөл ауылының тұрғыны. Балам балым, баламның баласы жаным дейтін қария үлкен ұлы мен немерелерін сағынып елордаға жиі келіп тұрады. Оған қоса баласының баспаналы болуы қазыналы қарттың көңіліне тағы бір қуаныш ұялатқаны сөзсіз. Баспаналы болғанымызға өте қуаныштымыз. Балалар өсіп, немерелерім осы үйде өсіп өніп, келешекте осы үйде бір-бір семьяның басын құрып, тағы да балаларым сияқты, бұлар да бір елдің азаматы болып, солардың қызығын көрем бе деген ойым бар, Алла ғұмыр берсе. Абат пен Мәулеш бала шағасымен бірге 25 жыл бойы жатақханада тұрып келген. Көп балалы отбасы былтыр маусым айында көптен күткен баспаналарына бақытты отбасы бағдарламасы арқылы қол жеткізген. Начальник енді бауырларым көмектесті. Солардың шамалы не істегеніміз бар еді, соның қосып жинап салдық. Біз өтініш бердік тұрғын үй жинақ банкісіне барып, сосын айтты бізге, екі сіздерге осындай сумма беріледі, өздеріңіз үйді өздеріңіз табасыздар осындай суммаға деп, сосын біз екінші вторичный дейді, енді осындай өзімізге жайлы, екінші өзіміз онда 9-ші этаж тұрдық та, үлкен кісілер келгенде қиналып не істемесін деп, осыны екінші этаж болғасын, осы үйді біз үйді тез әрі жылдам таптық.
Үш ұрпақтың әдемі жарасымы көрініс тапқан жанұя еңбектің наны тәтті деген қағиданы берік ұстанады. Өздері де шаруадан шашау шығармайтын еңбек адамдары. 68 шаршы метр үш бөлмелі үйдің жөндеу жұмысын шаңырақтың отағасы өз қолымен жасап шыққан. Балалардың несиесі деп ойлаймын. Енді өзімнен кейінгі мысалы жас ата көп балалы аналарға айтатыным, ешқандай мойымай, алға қойған мақсатына жетуге тілектеспін. Еңбек ету керек енді ол үшін. Бақытты отбасы бағдарламасы Абат ағамыз секілді сияқты талай жанның үмітін жағып баспаналы болуына мүмкіндік беріп отыр. Биылда 5000-ға жуық отбасы 2%-тік несие алып өз үйінде қоныс тойын тойламақ екенін ескерткім келеді. Және де бақытты отбасы бағдарламасы аясында қайталап өтейін 10%-тік бастапқы жарна болу керек. Ал енді кейбір ел қалаларда бюджетке сәйкес 10%-ті бастапқы жарна ретінде сертификаттарды да алуға мүмкіндіктеріңіз сертификатты алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін әрбір отбасы мүшелеріне жан басына шаққандағы минималды күнкөріс деңгейі 2 минималды күнкөріс деңгейінен аспау керек. Мен жаңа ғана айттым, 1 минималды күнкөріс деңгейі 34302 теңге 2021 жылдан бастап осындай нормада есептеледі. Бізде тікелей эфирде хабарласқан көрерменіміз бар, сауалы бар сияқты тыңдап көрейік. Қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қай қаладансыз? Атыңыз кім? Сәлеметсіз, Шымкент қаласынан болам, есімім Дана. Дана. Сауалыңыз қандай? Менің сауалым, менің жолдасым 2018-де депозитке ақша салғанбыз да біз? Соның біз бір бөлігін шешіп ала аламыз ба? Бұл сіздердің ақшаларыңыз, әрине шешіп алуға мүмкіндіктеріңіз бар. 2018-ші жылдың қай кезеңінде сіздер депозит ашқан едіңіздер? Қай айда? Дана ханым. Алло, айта беріңіз. Депозитті қай айда аштыңыздар? 2018 жылдың қай кезі? Апрель айында аштық. Апрель айында. Енді қараңыз, егер де сіз 2018 жылы енді апрельге де өзі бір-екі ақ күн қалыпты ғой санаулы күндер. Егер де сіз 2018 жылы ашылған шотыңызға толық келісім шартты бұзып, бүгін ертең алатын болсаңыз, мысалға, онда мемлекеттен беріліп жатқан сыйлық ақы қайтадан мемлекеттің бюджетіне өтетінін ескерткім келеді. Ал егер де сіздер қандай да бір ақшаның бір 50%-ін болмаса 40%-ін алуға шешім қабылдасаңыздар, онда әрине алаласыздар. Яғни сіздің шотыңыз толығымен жабылмайды. Қандай да бір өзіңіздің салған ақшаңыздың бір бөлігін алуға әбден мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан да банк операторларына хабарласып, өтініш берсеңіздер болады. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрелік. Саламатсыз ба? Рахмет үлкен, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Менің сұрағым бар еді баспана бағыт передачасына. Әйелдер ипотекасы қашан басталады екен? Сол туралы не айтасыздар? Неше процентпен беріледі екен? Әйелдер ипотекасы бағдарламасы негізі 2020 жылдың басында басталу керек еді. Өкінішке қарай қазір 2020-ны артқа тастап, 2021-дің міне наурыз айының аяғына да келіп жеттік. Бұл жердегі негізгі әйелдер ипотекасы, білесіздер, Азия Даму банкінен де қарызға ақша алып отырғандықтан, сәйкесінше бұның проценті салыстырмалы түрде алғашқы бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетілгендей 11-12% әбден болуы мүмкін. Бұл бағдарлама наурыз айында басталады деді, өкінішке қарай басталмады. Ендігі кезекте мамыр айында бәлкім басталуы мүмкін. Қалай бағдарлама басталады, біз өзіміздің баспанаға бағыт бағдарламасында міндетті түрде айтамыз. Сондықтан біздің бағдарламамызды үзбей көріп жүріңіздер деп айтқым келеді. Ал енді өзіміздің баспанаға бағыт бағдарламасына бүгінгі бақытты отбасы жайлы айтатын болсақ, бұл жерде мен тағы да бір ескерткім келеді, үйдің кезегінде міндетті түрде болуыңыз керек.
көріп отырған көрермендеріміз бізде ой мен үйдің кезегіне ертең барамында осы бақытты отбасымен үй алам деген қағида болмау керек. Себебі бізде қазір нұрлы жер аясында беріліп жатқан шаңырақ бағдарламасы үйдің кезек тұрған жылына қарамайды. Ал бақытты отбасы бағдарламасында міндетті түрде үйдің кезегіне тұрады, қарайды. Енді қараңыздар, екі отбасы делік, біреуі 2012-де үйдің кезегіне тұрған, біреуі 2019-да. Әкімшілік жаңағы айтқан направление, яғни жолдама хатты беретін кезде үйдің кезек жылына қарайды. Мына кісінің яғни кезекке алдын ала тұрды, яғни осы отбасыны бақытты отбасымен үй алуға мүмкіндігі бар деген сөз. Бізде хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирде телефондар көп келіп жатыр. Екі телефон нөмірімізде жұмыс істеп тұр. Хабарласыңыздар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қай қаладансыз? Мен Ақтөбе қаласынан бақытты отбасы жөнінде сұрайын деп едім. Бағдарламасы бойынша пенсионерлерге, мысалы, көп балалы ана бала санымен пенсияға шыққан, олар да тоже кезекке тұру керек па? Әлде көп балалы ана пенсияға шыққан 5 баламен шықты ма зейнетке? 6 баламен. 6 баламен. Аха, күміс алқа егері, иә. Енді қараңыздар. 6 баланың жастары нешеде? Үлкеннен бастап жазып өтейікші. Айтып өтіңіз, мен жазайын. Үлкені 84-ші жылғы. 84 дегеніміз ол нешеге келуі мүмкін қазір? 37 ма? Жарайды. Енді кенже бала нешеде? Кенже бала 96 жылғы. 25-ке толды. 96-25. Енді қараңыздар. Мына 6 бала бірігіп, ата-анасына үй алып беру керек. Себебі үйдің кезегіне тұратын азаматтарымыз көп балалы ана, яғни көп балалы отбасы санатында болу үшін мына 4 баланың ешқайсысы кезекке тұру үшін жасы 18-ден аспау керек. Ал 6 баланың алды міне 37 жаста, одан кейінгісі міне 96 жылғы 25 жасқа толады. Сондықтан бұлар Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 18 жастан асқаннан кейін толығымен ересек бала болып саналады. Сондықтан сіздің сауалыңыз бойынша ешқандай үйдің кезегіне тұра алмайтынын ескерткім келеді. Жақсы, рахмет. Бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен. Сауалы бар сияқты, тыңдап көрелік. Қайырлы кеш. Сіз тікелей эфирдесіз. Аха, сәлеметсіз ба, мен сұрақ қояйын. Сіз кішкене қаттырақ сөйлей аласыз ба? Аха, мен естіліп тұр ма? Естіліп тұрсыз. А, мен сұрақ қояйын деп едім, мына бақыт отбасы жайлы. Менің жолдасым атында кредит бар еді, коллекторскийге өтіп кеткен, бірақ оны біз Алла қаласа ертең бір түгіні жауып қалып отырмыз да, түгел полностью. Енді сұрақ, егер де бақыт отбасы сәуір айында басталса, біз не қатыса аламыз ба? Иә, сіздер қатыса аласыздар, бастысы сол қарызды өздеріңіз жауып отырсыздар. Ертең күні коллекторға қарызды барлығымен жапқаннан кейін қарыз жабылды деген анықтама алсаңыздар болды. Немесе бірінші кредиттік бюро деп жатамыз, ПКБ-ның базасынан алып, ПКБ-ның базасынан ешқандай несие жоқ, барлық өтелді деген қағазбенде тапсыруға болады. Яғни бақытты отбасымен үй алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ау. Қай жерге дейсіз? ПКБ дейсіз ба? Первое кредитное бюро. Бірінші кредиттік бюро деп аталады. Ол үшін сіз egov.kz сайтыңызға электронды цифрлы қолтаңба арқылы кіресіз. Сол egov-қа кіріп қалған кезде қаржы және экономика деген бөлім тұрады. Соны басасыз, ары қарай бірінші кредиттік бюро немесе бірінші кредиттік тарих деген сияқты сол бөлім бар. Соны басып, окей-окей-окейді баса берсеңіз, сіз өзіңіздің бірінші кредиттік бюроңызды алуға мүмкіндігіңіз бар. Бірінші ретке, бірінші жылға тегін аласыз. Бірінші жылда екінші рет алатын болсаңыз, 400 теңге және де 100 теңге комиссиясын төліп, 500 теңге шығынды алуға тура келеді. Яғни, бірінші кредиттік бюроның базасында ешқандай қарызы барлық өтелді десеңіз, әрине беймарал үй алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Сәттілік, енді үй алдық деп сүйінші хабарласып, сүйінші сұрасаңыздар болады. Тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар сияқты. Телефонға тыным болмай кетті. Сіз теледидардың басын бәсеңдетіп қойсаңыз. Сізді тыңдап тұрмын. Алло. Иә, сіз тікелей эфирдесіз. Телевизордың дауысын бәсеңдетейік. Айта беріңіз. Естіліп тұр ма? Естіліп тұрсыз.
Мен Капшалай қаласынан звондап тұрдым. Есімім Марал болады. Көп балалы анамын, бақыт отбасына қатысайын деп отырмын биыл бұйырса. Соған күйеуім ғана жұмыс істейді, өзім балаға пособие аламын. Күйеуімнің зарплатасы 80 мың теңге. Сол немен бақыт отбасына қатыса аламыз ба? Және оның бұрын историясы нашар болған кредитін, бірақ төлеп жатыр кредитін. Мойындарыңызда тағы да кредит бар ғой, иә? Бірақ төлеп жатыр уақытымен қазір. График жасатып алғанбыз жаңадан. Қанша кредиттеріңіз қалды жиыны? Қанша қарыздарыңыз бар банкте? 60 мың теңге. 60 мың теңге күйеуімнің қарызы қалды соңғы. 60 мың қалды. Иә, иә. Енді бұл бағдарлама басталар алдында айтып-үйтіп 60 мың теңгелік кредитті жабыңыздар деп кеңес беремін. Егер қолға таза 80 мың теңге айлық алатын болса, бақытты отбасымен үй алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Қапшағай қаласы бойынша максимум 10 миллионның үйін алуға болады. Осын ескерткен келеді. Және де табыс көзін растаған кезде балалар саналмайды. Қалай? Менің алып отырған пособиям доходқа есептеле ма? 47 мың теңге 4 балаға алып отырған. Жәрдемақыны алып отырсыз ғой, 18 жасқа дейінгі. Иә. Балалардың пособиясын доход ретінде санауға болады. Ол сәйкесінше жаңа айтқанда 80 мың айлықпен де алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Себебі бақытты отбасында мынау балаларды қалай иждивенец дейді ғой, яғни балалар ол санатқа кірмейді. Сіздер тек қана күйеуі мен әйелі кіреді. Сіздердің өмір сүрулеріңізге деп банк тек 5 айлық есептік көрсеткіш қана есептейді. 5 айлық есептік көрсеткіш екеулеріңізге жиыны 10, оны 2917 теңгеге көбейтетін болсақ, шамамен 29170 теңге, сол 30 мың теңгені алып тастап, ары қарай 80 мың теңгеден табысты алғаннан кейін сома несиеңізді жабуға мүмкіндік болады. Енді 10 миллион теңгеге дейін үйді алуға болатынын ескерттім. Құрметті көрермен, дәл қазір арнамызда шағын ғана жарнама, ал одан кейін бағдарламамыздың халықтан сауал бөліміне кезек береміз. Экраннан алыстамаңыздар. Қадірменді көрермен, баспанаға бағыт бағдарламасының Instagram парақшасына халықты толғандырған түрлі әлеуметтік сала сауалдары жолданып жатады. Біз олардың әр қайсына жіті тоқталып, ондағы проблемаларға сәйкес маман кеңесін ұсынып отырмыз. Осы жолы редакциямызға осы жылы мектепке баратын оқушылардың ата-аналардан қандай құжат тапсыру талаптарына сай жолданған екен, жауап берейік. Биыл бірінші сынып оқушыларының құжаттарын қабылдау 1 сәуірде басталып, 1 тамызға дейін жалғасады. Бұл Білім және ғылым министрлігінің білім беру процесіне қатысушыларға ыңғайлы болу үшін қабылданған шешім. Өтінішті egov.kz сайты арқылы беруге болады. Өздеріңізге белгілі, ата-аналар мектепті алдын ала анықтап, оқуға қажетті құжаттарды уақытылы тапсыру керек. Сондай-ақ балаларды оқу құралдарымен алдын ала қамтамасыз ету де ата-аналардың міндеті. Осы орайда әріптесім Гүлшат Арыстанбекқызы Нұрсұлтан қаласының тұрғындарынан балаларына мектеп таңдауына неге баса мән беретінін анықтап көрген еді. Жауабын бірге көрейік. Мектеп таңдауда неге мән берген дұрыс? Балам менің немерелерім өсіп кетті, шөбере кішкентай. Вообще-то біліміне, әртүріне, баланы қалай оқытып, қалай тұрғызады, баламен қарым қатынас. Соған қараймыз көбінесе. Мектепке беретін кезде бірінші мұғалімдерге мән беру білім сапасына. Мектептің материалдық-техникалық базасына мән беру керек. Қаншалықты білім бере алады, деңгейі қандай. Бірінші кезекте білімі жақсы мектеп болу керек. Воспитание керек, оны басқа неге айтасың? Білімі ше? Білімі болу керек, баланы оқыту керек, нету керек. Мектеп таңдағанда мектеп табалдырығын енді аттайтын бүлдіршіндер болса, қазақ тілін, әр ұлт өзінің тілін таңдағанды қалаймын. Сондай мектепке қазақ тілін, дінін толыққандығып қалыптасу үшін сол бастауыш мектепте қазақшаға бергенді қалар едім өзімнің. Мектеп жайлы пікірді тыңдап болсақ, енді бірінші сыныпқа қабылдауда қандай құжаттар талап ететін тізімдерге тоқталып өтейін. Ең бірінші құжат ата-ананың немесе оларды алмастыратын тұлғалардың өтініші. Екінші құжат баланың туу туралы куәлігінің көшірмесі. Үшінші бала денсаулығы паспорты, сондай-ақ 063 нысаны бойынша денсаулық жағдайы туралы құжат. Ең соңғы дайындау қажет нәрсе мектепке баратын баланың 3-4 көлеміндегі 2 фотосы. Өтініш 1 жұмыс күні ішінде қарастырылатынын естеріңізге саламын. Құрметті көрермендер,
бүгінге айтарым осы. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Келесі бағдарламада көп пәтерлі үйлерден дүкен ашу мәселесін талқылап, колледжге түсуге ниетті талапкерлерге оқу шарттары мен биылғы жаңашылдықтар туралы түсіндіріп беремін. Осы сол себептен де ертең дәл осы уақытта баспанаға бағыт бағдарламасын көріңіздер деп айтқым келеді. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сіздерден. Үйлі болайық, күйлі болайық.